Қызым, біздер бүгін құрақ көрпе тігетін боламыз. Иә, қызым, бұл жай ғана көрпе емес, бұл біздің ата-бабамыздан, тарихымыздан келе жатқан үлкен аманат. Иә, мына жерден қиямыз. Жарайсың, қызым. Әкел, мен саған көмектесейін. Білесің бе, қызым, құрақ көрпені біздер біріктіргенде, біз жай ғана бөліктерді, маталарды біріктірмейміз. Біз жүрегіміздің жылуын біріктіреміз. Иә, кел қияғы мынаны. Мына жерден қи. Мына жерден қи. Тігін тіккенде қызым асықпа, ұқыпты бол. Жарайсың. Еңбек еткен адамның қолынан береке кетпейді. Өнер үлкен табандылықты талап етеді. Мынау қандай түс? Жасыл. Жасыл, жарайсың. Мен сенің еңбекқор, инабатты, сыпайы болып өскеніңді қалаймын, қызым. Қолыңнан іс келсе, өзіңе де, өзгеге де пайдаң тиеді. Ең бастысы, жасаған ісіңе махаббатпен қара. Осы есіңде болсын, қызым. Қызым, қара, біздер құрақ көрпенің ең басты қиықтарын бөліп алдық, иә, қызым? Енді қазір мынаған біздер машинамен жалғайтын боламыз, иә, қызым? Кел. Болды, қызым, болды. Енді қиямыз, біздің әдемі матамыз дайын болды. Қара, қызым. Көрдің бе, қандай әдемі құрақ көрпе пайда болды, иә? Енді қазір біздер артына мата тігіп, ішіне жүнін салатын боламыз. Ал жүнді салмастан бұрын біздер оны түтетін боламыз. Жақсы ма, қызым? Жақсы. Енді біздер жүнді көрпеге салатын боламыз, е? Қара, Биназ. Міне осылай бірінші тегістеп аламыз төрт жағынан. Енді қара, не бұлай бүктейміз. Қара. Ана тегенді. Ана сені мама. Сені ойда қа-қа-қа-қа-қа. Міне, қызым, бүгінгі біздің еңбегіміз осымен аяқталды. Қарашы, қандай әдемі көрпе. Осындай еңбекқор, талапты болып, үлкен азаматша болып өсе бер, бұтым. Жаным.